босын сыйлы телеқараушылар бүгін бізде қонақта қарашай шакеш республикасының халық жазушысы республикамыздың жазушылар союзының ноғай бөлігінің басшысы иса сунич каппаев салам алейкум иса сунович лейкум салам қош келдіңіз сау бол иса сүнвич мына сөзіміздің хабарымыздың басында ең біріншіе айтпас үйетаным белгісінше ноғай адабияты көп өмірлік тарихы олды өткөн. сөйткен заманда орта өмірлерде адабияттан Қайдай асаба еткенді бізім заманға жоқ ол адабияттың ой адабиеттың біз не десең оны білеміз соғадыр айтпаға керек біз. А, ноғайлардың тарихы а, бұрынғы түрк халықтарыдан басланады Айтпаға мына орхон енисей язуларда адабият затлар мұны баспаланған қолман язылған енді оннан соң бек икон белгілі ә, поэт юсуп баласағұын бала деп ол көп шығармалар қалдырған оларды да оқимыз біз бәрімізде де асыл сөз деп кітап есіңізде болса оны мен ә, нәсіпхан суйюноваман мен арастырғанмын ә, сонда Ө, созатлар ақында айтылады орхон енесе язуларды мен ноғайшаға аударғанмын бек қиналмай аударғанмын қиналғандай зат болмады сөзлер со заманнан бері мың жыл артта арттағы сөзлер от бүгінгі біздің тілімізге келіседілер а 14 он төртінші он бесінші он өзіміздің шайырлеріміз міне үлкен ноғой ордада да жасаған кішке ноғай ордада да олардың шығармалары сақланған біздің халық сақлаған сөз затларды сақлайтынлардың бірісі ол абдулхамид жәнібеков оның сөз қазынасы міне сөз қазынасында сол ерте қауғадан алдын да ол жазған оларды адамдардан халықтан халық арасынан ан онан басқа ә, басқа шайырлердің заттары ә, ә, ноғай тілде ә, араб әріптермен жазылып ә, астраханда ә, ә, неде дағыстанда басқа ерлерде оларда сақланғанлар оларды да біз сол ә, неге сол асыл сөз деген иынтыққа кіргізкенбіз салғанбыз вот халық ертеде ә, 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 таныс болса да тағы да яңы ә, ә, танысқанына бек шаатланды бізге ә, ә, разылығын білдірділер кітап сол сатлей сол үкон таралды от оқитыған әдемдер көп шықтылар бізден ә, бізге сор, сораулар түстілер хаттар ә, жяздылар сорап қайтыс болатынын ә, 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 не зат аңлайтыанларын аңламайтыанларын да айттылар со заманда ну оннан соң бізде сол ә, не нетсең енді революцияға уық заманда ол заманда бір кесек жазушыларымыз болды біріншілей ол абдулхамид жәнибековты айтпау керек оның иған заттары жазған заттары екен ә, демеу етті мыні адабиятымызға онан соң следілер неде ә, не қара сөзбен жазатыанлар ә, Басыр абдуллин деген үлкен жазушы ә, көп шығармалары Оның сақланған со заттарды көп болмай где то бір жиырма отыз артта жаңадан ә, баспаландылар <клес> соларды халық ә, арасында баяғы оқылды біз жазушылар да пайдаландық оларды, оларды ол, ол жазылған заттардан неден соң ә, басар әбдуллиннен соң оны айтпаға бар адамдар белсінлі ісегенер ә, солардың бірісі хасан булатуков білесіз оның жазған заттарында біз міне өскенміз ә, оның драмаларын қарадық оның ә, повесттерін оқыдық ә, басыр абдуллиннен соң ә, фазель абдулжалилов икон язушы, саулай, ә, неге кавказға да белгілі россияға да ссссрге де да белгілі болды ол оның жазған заттарын ә, ә, біз ә, мұны оқып пайдаланып ә, бізге көп затқа ә, көз ашты оның ә, несі ұсталығын ұсталығына міне жазушылар ә, үйреніп тұрдылар не десең тілді бек игі білген нелерді сұқтандырады көп зат сол оқыған заманда вот ну онасоң суен капаевтыда сіз білесіз бәріңізде міне солай халық оқып вот яратып өзіңіз көресіз екі школада школаның атын атақтылар міне суен капаевтың атыман вот не ол жанрда Ә, қайдан поэзияда осын қара сөзді осын, жазған заттары көп онан соң таным икон көп жазушылар олар о заманда не баспалай баспалайтан жерлер болды книга кітаптар шықтылар вот гамзат аджигилиев сол заманда неетті келдіхан кумратова қадрия олар да бір кесек олар неге саулай ссрде белгілі болып оларды оларды көшірділер evet, олардың аттарын айттылар соныман ноғай адабиятты да білділер басқа яқыларда да ауыз ат қуандырмай болмады а, нелерге толқын язатаған адемлерге толқын берді яңы жаңа толқын тағы да шығармалар өсе берді менің заманымда менің заманымда өзіңіз білесіз міне мұрат әуезов магамет қожаев мұнда риязата бізде республикада ол валерий казаков кім мұхарби әубекежов бек бек ұста шайыр шайыр еді яс әдемлер ияс әдемлер міне сен сенмен құтламыз, біз асан наймановпан ә, тағы да сеннен де ясылар туғанын сүйеміз ә, алла айтса болыр ол заттарда исас бекару толы етіп айттыңыз ма сау болыңыз енді міне бүгінгі күнде ноғай әдебиетін ә, түзілген әл қайда сөйлеу заманда туған тілде жазатандар бар ма кімге сенмек боламыз да, ноғай әдебиетымызда бек қиынлы сұрау бересің Не десең жауап қиынды вот язатаанлар бар сөйлеу аллаға шүкір бар міне сөйлеуінде біз білеміз неде дагестанда бике кулунчакова ануарбек култаев мурат Авезов, тахир ақмамбетов бізде де бар менің теңлерім менен кішкелер та язадылар сөз жоқ кітаптар шығады аманда басқа қиындық бар оны айтпай болмаймын мен бар жерде де айтамын оны буын ә, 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 сізге де айтақпан, не десең бек қиынлы сорау бізде оқушылар аз болды бір ерлерде міне ауыллар бар оқымайтаған ерлер бар оқымайдылар школада бұсаларда кітап оқыла алмайдылар ол қиын зат қиын сорау и қайтіп онымен күреспегі керек қайтып сөтпеге керек ол затты адамдар білмейділер мен де таба алмаймын ебін таба алмаймын білмеймін Незатпан не құтылы ағын. мен білемін басқа затты басқа затты білемін егер біз мына школа заманда ә, институт заманда ә, бізге ә, англисше да французша да немесше де үйреткен еділер біз үйреніп тілге үйреніп оқиты әдебиет затларды заттарды да оқиты и мен сол айтқым келеді о, о, оқушыларға ә, от ноғайларға сіз сөйтіп етпе болақсыз сондай ер... ә, не бар ә, еркіндік ә, сондай ә, сондай затты етпеге ә, қараңыз өзіңіз ә, ноғай тіл үйтіп бек сіз үйде сөйлейті болсаңыз бөтенде ендігі әдебиет тілге үйренме қиын туу кітапқа да етпеге не сол еркі болма керек егер еркі, еркі болса менің менім мені ойымша ғамзат аджигелдиевті де сүйін капаевті де кадырияды ә, да басқа жазушыларды ә, сіз оқиықсыз балаларыңызға да үйретейіксіз мына мұназатларды оқыма керек деп ол бір жол ол бір ол екінші ол ә, ә, бізге алла шүкір администрациялар бар администрацияларда ноай маданият бөлікілер бар Со бөліклерді енді бос олтырмай олар да бос олтырмасқа олардакон икон қайғы біздің басымызға түсі жатыр олар да үйретпе үйретпе үйретпеге дегенім оныдеп қасында отырып үйретпесіндер егер қайдан білемін артистлер ыршылар нелер көп өсіп барсалар концертлер көп озғарсалар сонда да сол деп үйреніңіз тілге ол да бір икон қосын болеақ еді созатқа. Ә, менің ойымша ә, бізім ә, түрктегі қардашларымыз ноғайлар олар көбінше ноғайша оқыған жоқларсөйле сөйлеп сөйлейділер оқып оқыған жоқлар вот түркш оқығанлар олар амында біз мұны байланыстар тұтып бастағанда ыыы мына тоқсаныншы жылдарнан басылап, олардың ішінде табылдылар сонда әдемлер табылдылар оқып үйренетін аналар табылдылар и болдылар сондай міне өзіңіз қараңыз ана сүтбаш екі сүтбашты екеуі де ыыы басқа оқып язып, білгеннен басқа біздің бір кесек жазушылардың заттарын ноғайшадан түрікшеге де аудардылар өздерінің араларында да баспаладылар мұны бір екі да болды егер адемлер еткісі келісі болатан ол аллаға шүкір театрымыз бар нелер ансамбілдер бар ыршылар бар сау сауыңыз айтқаныңызға ше де мінен яшауға қарасылары түрленген болар кім біледі бәлкім соңғы замандарда көп сол үм, қиын сорауды ызалануларды яекөнерден тілімізді ұ адабиятымызда яс адамдардың келмейта кенем өзінде де алдыда алла бұйыртса боларды деп білеміз енді я яңа шығар деп білеміз адабиятта иа міне айтсаңыз екен сіз аллаға шүкір бүгінгі 40-тан артық кітаптың авторы боласыз міне яңларда өзіңіздің 5 бесінші топламыңызда шықты ем атаңыз сйн малитңя кітабы шықты міне қайда яңы проектілерменле солардың ақында бір ну мына атамның кітабы ә, сол үшінші топ шыққанына мен бек қуанамын и ішінде бір әлме зат еттік біз оны издательстволардың құлықшылары да қатынасты сол ә, мұнда біз үш томда ноғайша шықпа керек еді ноғай тілінде Амында ә, бір түрленіс еттік біз мұнда кіргіздік ноғайдың үйі деген повесті орысша салдық мұнда. ол ә, зат ә, керекті не десең мына адамдар әдемілер сорайтар ноғайдың үйі не не зат, неге орысша орысша шығарсаңыз екен ә, бізде мұны балалар ноғайша оқыла алмайдылар вот бірдең орысша оқып халқын білсе екенлер деп сөйтіп тілектілер болған заманда сол затты ойландық біз и ауыстырдық мында басқа зат бар еді мына ненің орнына енді соны ауыстырып ноғайдың үйін мына орысшада салдық атамда көп жазған зат книгала кітаптары көп олар енді алла шығар деп ойланамын мен Халқ енді керегіір халқ шығар деп ойлаймын вот сол ноғайдың үйі ендігі менде соны қаптырылдым мен фарида седахметова подсрочнык етті мен несін Ө, саулай көшіруді значит ну тергедім түсеттім, ә, несі оршаға аударуды сол сөйтіп еттік икон зат деп ойланамын ендігі шыққанлайда да бірге басқа зат бізім басымызға келді менің мүм... басымға мен жолдасларымның мұны ендігі біз саулай яшауымыз интернетке айланған. интернеттен балалар басын алмайдылар Мұны телефондарман да қарайдылар қайдан білемін компьютерлар да әрбір үйде компьютер бар оқиқ болса оқиқ затында тауадылар. табадылар ашезаманда сол ноғайдың үйін неге көрсетейік халыққа көрсетейік халық ә, аллаға шүкір бізде астраханнан бастап дагестан ставропольский край біз ана жақта қырымда да бар ноғайлар соны оқиға адамдар бар олар қызықсынадылар. олар оқитағанларын аннан мұннан сөйтіп табылып оқитыанлар ноғай ақында ноғай тарих ақында ноғай адабият ақында білгісі келеті аналар көп сол үшін сол ойға келгенде бір шүкір кәрледік не оны етік болдық біз ну біздің республикада білкі етпеге етпеге амал бар да болар еді не не десең не министерстволар бір Ө, ақша шығарады сондай культурады өстірме әдебиет өстірмеге но шығарадылар олар мына неде тек республиканың ішінде яшаған адамдерге әдемдері пайдалансын деп <клес> Ө, біз кәрледік сол россиялық зат болсын деп вот кере конкурсларды ға бердік и міне биыл биыл өтіп біздің республикадан бізім біздің көбіміз көбіміздің проекті ноғайдың үйі орын алып тиісті орын ендігі сол президентский грант грант берілді и мен ойланамын ендігі алла қуат берсін бізге бәрімізге де Ғы, біз сіздің жардамыңызбен басқалардың жардамымызбен біз мына проектті толтырамыз соны етсек мынау портал бo'а онда адабиятта, та саният қайдан білеймін не ө, шығармаларын да салмаға боладылар о, о, онан ем оқымаға ем язған затларында да көрсетпеге мен ертерек айтқым келеді бәрі жазған зат әлбетте онда бармас бар ну адамдар адамдар өздерінің ойларын айтса мына зат келіседі мына зат келіспейді деп сосын мында сол заттарды ну спорт яқтан бар еке аллаға шүкір бізде олимпийский чемпиондар бар нелер бар ә, саулай дүниеліқ неді күрестен сынасларда жеңуші болып шыққандар бар Неді белгілі саулай дүния белгілі жакей бар е зикашев ануар зикашев деп вот соларды да әдемілер көрсін әдем ә, ноғай әдем міні ә, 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 нетсе шалысса үкен орындарға етпе н білсіндер вот тамам сөйтіп онда нелер де суретшілердің де заттарын саламыз олардың галереялары ғалер, бар ыршылар өздерінің өнерін көрсететнн машаалла бегару әдебиет порталы ойлап қараған заманда соңғы замандарда қайдам әр жазушы өз қазанында қайнайды деп айтпаға <у> болады өз әншерілейді араларында айқасу байланысу деген зат жоқ а міне сіз айтатған проект машалла мен сізді а құтылаймын сосы конкурсты жеңгеніңізбен президенттік грант алғаныңызбен не десісіз бүгіні күнде жиырма бірінші орынде бәріден ноғай жазушыларды бір емірқат ол үлкен пайдалы іс деп санаймын алла сізге қуат берсін сол ететан құлықтарыңызды ем міне буын оқушыларға не зат айтаріңізді қайдай ятлауларыңызды оқып бізге ну мен оқи затым да білдірегік да көп аманда міне буін сен міне мында сілемеге құлыққа келгенсің а сен өзің шайырсың ойландым бір екі ятлауымды оқимын естірейім Сен дез мені өзің алдыңы ендігі алдын ә, не көрсетулерде көп құлан немен шайырлықпен поэзиямен ол керек зат вот оқушылар естісінлер ә, бізім біздің қайп қайтып жазбаға болатыанын со тілегім сағады. да бір бір қыс, ә, не оқиын мен аңа ятлаулардан қартлық келген сораумай үй қапысын кең ашып кет кет деп оға ярамай, қару да жоқ қуандай күн мен түн екеуі ауысып ауысып барады ярықпан пен бізден айрылмай тұрады Йоғардығы, ясаушыдың бір қолы суық басқасы жылы бірісімен тоңыстады басқасыман нұр шашады ол ерді екі аяман әдулеп Тымалақ етіп ясайды, ем ойнатып тығыртады Яшауымызды солай барады бір яназы бір той озады біреу өледі біреу туады біреу сүйеді біреу қуады күн мен түн екеуі ауысып аусып барады ярық пен қараңғы бізден айрылмай тұрады тағы да мен құры бізде ту көп сүемін басқа қалқылардықында оқымаған сөйтіп оқып бір әлемет заттар тапсам тапсам ә, ноғайшаға аударамын мыні қарашай тілде болсын балқар тілде ә, сондай бірісі біздің құмық тілде олар да біздей болып сөйлейділер и сөйтіп менің досым бар еді ә, Магамедов, магомедов дп жатқан ә, жері енетілі болсын дүниядан тайған еннетлі болсын жатқан ә, жері ә, ярық болсын соның бір екі сейірлі ятлауларын тыңла оқып естірік боламын олардың бірнешеуі янымға бек яқын. сөз түбінде тас бияла ясырмай тұт жүзіңді сөзім яңылмай оқылы көрмеге сүйсең өзіңді яз дедіңіз күзедім, қас дедіңіз Көз едім, тар соқпақлардан түсіп, кек дүниядан кезіндім, мың ялғанға сүрініп, бір тура сөз ізледім әлім күнім біткенде еткенде, тарландым да тығылдым сүлдеріме сүрініп көл өткіме yығылдым мен дайымда төсімді ашып жүргенмен яман тілдің қаратылған оғына Сыңғар баста пітнесіз бір ер жоқ менде сүйінемін екі басым жоғына машшаллах машаллах иса асани сау болыңыз мааалласу болң ойланып қараған заманда міне сіздің жазған ятауларда міне сол құмық шайырдың ятауларыда бүгінгі жашауға келісті ятаулар енді мен ойланатыным біздің телеқараушыларда ойланып алла бұйыртса алдыда өз балаларында поэзия поэзиямен байланыстырлар деп сенеміз әлбетте поэзия тілді өйрлендіреті зат сөйткенде біз ата бабаларымыздан алып біздің заманға дейін еткен шықтай таза поэзиямызды әлі алды алдыға алып керек біз деп санаймын міне сіз сау сіз бар тұрып ноғай халқымыз әр заманда да өмірлі яс адамдарда қанатланып дауреніп, тағы да яңы зата деп білеміз ал сізге енді де кө'п yұғары яратушылық язушылық yетіміслерді көп ғары сүндіктерді берік денсаулықты нәсіп молықты көп қуаныштарды жолаймын сау so, бол so, сау so. бол